Ресейліктер сот жүйесіндегі қазақстандық тәжірибені үйренуге ниетті. Дәлірек айтқанда, Ресейдің сот органдарын еліміздегі электронды сот төрелігін енгізу мен соттар жұмысын ұйымдастыру шаралары қызықтырады. Ол үшін ресейлік сот органдарының делегациясы арнайы Астанаға келді. Шетелдік меймандар 100 нақты қадам аясында сот жүйесінде орын алған өзгерістермен танысады. Олардың келген басты мәселе ол біздің Қазақстанның тәжірибесін қарап, көріп, өздерінде қолдану мәселесі. Ол біріншіден, мынау биылғы жылы, мынау Қазақстан Республикасында енген 100 қадамға байланысты қабылданған заңдардың қолдану мәселесін. Қандай жаңалықтар, одан қандай жетістіктерге жеткен туралы. Екіншісі ол ақпарат технологиясын қолдану.